Когда машина едет, свет фара отсвечивает, да, и вас уже будет заметно. Полиция қызметкерлері номер 13-ші орта мектебінің оқушыларымен кездесу өткізді. Мамандар ол қыздарға жол ережелерін түсіндірді. Тәртіп сақшыларының айтуынша жол көлік оқиғалары тек көше қиылыстары мен қала сыртындағы жолдарда ғана емес, үйлердің аулаларында да болады. Осы орайда балаларға сақ болу қажеттігін айтты. Естеріңізге саламыз. Жүргін бөлігінде велосипедпен жүру тек 14 жастан рұқсат етіледі. Және велосипедшілер жолдың жүргін бөлігінің оң жағында жүруі тиісті екенін есте сақтау қажет. Сондай-ақ міндетті түрде велосипедте катафоттары, алдыңғы және артыңғы шамдары, және басқа да жарық шағыстыратын элементтер мен дыбыстық белгілері болуы тиіс. Скутер мінген жүргізушілерде полиция қызметкерлерінің назарында. Айта кетек, былтыр скутер тізгіндеген жандардың қатысуымен 4 жол көлік оқиғасы болып, 5 адам зардап шеккен. Жалпы бұл облыста 35 жол көлік оқиғасы тіркелді. Салдардан 3 адам қаза тауып, 65 адам жарақат алды. 20 жағдайда көліктер бетпе-бет соғылған. 9 жол апатында жаяу жүргіншіні қағып кеткен. Гүлден Сембаева, облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.